Жаңы күні таратып айтып өтсеңіз. Таратып айтсақ енді. Сіз айтқан Таласбек Асемқұлов ол үлкен қаламгер, мәдениет танушы, өнер танушы, әдебиет танушы, постмодернді де зерделеп, сол сіз айтқан талтүс басты кейіпкер Тәттімбет Қазанғабұлы, Тәттімбеттің ұрпағы да алашқа мүдделі болған, алаштың қатарына табылған. Өнер жағынан алғанда, эстетика жағынан алғанда жаңа сіз айтып отқан әлемдік мәдениет, әдебиет, музыка дегенде Әлихан Бөкейханның ән өлең һәм оның құралы деген ғажап классикалық зерттеуі бар. Сонда әлем поэзиясын, музыкасын, оның симфониялық құдіретін ерекше бағалайды. Сондықтан Әлихан Бөкейхан басқалармен салыстырсақ та, басқалармен теңестірсек те, ол қазақ топырағындағы әлемдік құбылыс, әлемдік энциклопедиялық ренессанстық тұлға, қайталанбайтын тұлға. Сондықтан Үндістан үшін өзіне, басқа ел үшін өзіне, ал Бөкейханның сіңірген тарихи қызметі жойқын. Неге? Басқа елдерде айтып отқан Джавахаров, Нейру, Махатма Ганди дейтін болсақ, олар Англияның империясын бұғауын бұзды. Англияны неше жерден империя дегенмен Англия сияқты империялық мемлекеттің, колониалды, отаршыл мемлекеттің өзі кәдімгідей қан құйлы, тізеден басып, жаншып, жою сияқты карательный әдістерге барған жоқ. Бұл жерде мен Англияның саясатын ақтап алайын деп отырғаннан мүлдем аулақпын. Ал Әлихан сияқты, Бөкейхан сияқты тұлғалар тудырған қоғам, әлеуметтік заман бүтіндей бөлек еді. Олар екі бірдей озбырлықтан бастан өткерді. Біріншіден патша үкіметі. Патша үкіметінде ешқандай демократия, құқық болған жоқ. Атақты Қарқаралы Қозы хаты не үшін жазылды? Өзіміздің ана тілімізде мектеп ашайық, газет ашайық. Өз тіліміз, өз жерімізде отырып, өзіміздің мұқтаждығымызға көл жасымыз көлдей болып, патшадан соғыс сұрап отырмыз. Ал сол заманда Бөкейхандар мемлекеттік думадан қазақтың мүддесін қорғады. Ол бір күндеуіне де қайсарлықпен қол қойды. Енді айтайын дегеніміз, кейін тоталитарлық жүйе жағдайында тағы да қайсарлықпен. Сондықтан да ол Үндістан жағдайында болсын, Қытай жағдайында болсын, жаңа сіз айтып отырған анау Латын Америкасы елдеріндегі мен де салыстыруға келмейді сияқты. Өткені Латын Америкасы деген елдерде әр жақта советтік қолшоқпар, советтік идеологияларды қолдады ғой. Дұрыс па? Қолдады. Боливарлар деп қанша жерден мен сіз де біз де білмеуіміз мүмкін еді. Советтік идеология өзінің мүддесі үшін интернационализм басқа да кәдімгідей адамзаттың бір бейбітсүйгіш гуманизм сияқты өзін әспеттеуден алға шығып жүрді де. Ал Үндістанға қатыстылған кезеңде де советтік идеология үнемі алып империялардың колонизациясын айыптау мақсатында Үндістан мен ағылшын империясын күйретті деп Махатма Ганди, Джавахарлал Неруларды үлгі алға шығарып насихаттап отырды. Ал қазақ топырағында сонымен барабар, содан асып түсетін Бөкейхан сияқты тұлғаларды неге біз насихаттай алмай қалдық? Сондықтан да жеке өзімнің көзқарасым тұрғысынан алған кезеңде Бөкейхан ол өз биігінде қалады. Ал және де Бөкейхан сияқты қазақ топырағында Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Халил Досмұхамедұлы, Жанша Досмұхамедұлы, қай қайсын алатын болсақ та, ана Алаш Орда үкіметіне мүше болған 15 қайраткердің қай қайсын алатын болсақ дүниені қопарып жүрген. Ал енді Үндістанда процесс аяғына дейін барды эволюциялық жолмен. Ол отаршылдықты бұзды. Ағылшыннан тәуелсіздік алды. Латын Америкасы елдері, Африка елдері советтік идеология соншалықты қолдаған. Құлдықтың бұзауын бұзды. 60 жылдарда оларда үлкен шеру болды, мемлекеттік тәуелсіздіктің шеру болды. Неге Қазақстанда осыған мүмкіндік берген жоқ? Әу баста патша заманында сондай болатын болса, советтік идеология да сондайға апарды. Өйткені Мәмбет Қойғанда айтып отқандай, бұл тоталитарлық жүйе алаш қайраткерлерінің реформаторлық қадамдарын эволюциялық жолмен өркендеуін апарған жоқ. Одан кейін екі бірдей ұрпақты жоқ қой жерді. Сондықтан да ол басқалармен салыстырып, керісінше басқалар бізбен Бөкейхандармен салыстырсын. Ал Бөкейханды зерттеген кезеңде әлемдік әдеби процестегі осы отаршылдыққа қарсы күрес, деколонизация, десоветизация деген кезеңде бұл екі қырынан бізге не береді? Өзек береді. Өйткені бұлардың бәрі аяғына дейін барды текетіреске. Одан кейін аяғына дейін, егер де басқа жүйелерде сол бір билік жегіліп, екінші билік демократиялық жолмен келсе, ол өзінің бұрынғы айталық жаңағы әріптестеріне, өзіне дейінгі үзеңгілестеріне қиянат жасамайды.
Дұрыс па? Дұрыс. Демократиялық жолмен жеңді ма? Бұл жол сенікі болды. Бірақ менде қайтадан мүмкіндік болуы мүмкін. Реформатаны өзінің алға қойған концепциясын жүзеге асыруға сияқты. Ал советтік идеология не? Бәрін қырды. Ал өзінің ғана қырған жоқ қой, мысалы Ахмет Байтұрсынның айталық отбасына дейін, мына Міржақып Дулатұлының отбасына дейін мысалы. Әулетпен жоқ қой жерді ғой. Ал мұның айталық Асқар туған ағасы түрмеге тоқты. Түрмеде кездесті екеу. Жоқ қой жерді. Жанақ Жұмахан Көтеріұлы, семей өңірін алып қараңыз. Әке шешесіне дейін, інісіне дейін жоқ қой жерген. Сондықтан бұл жерде мәселе ол қыжылда да емес, мәселе кісінуде де емес, мәселе шындықта. Сондықтан да әлем жаңағы зерттеушілері, алаштану зерттеушілер, Құдайға шүкір, бар. Әлемде бар. Солар бізді неткен кезеңде, олар уже біздің әлемдік ой, әлемдік азаттық, демократиялық бұлқыныстағы мемлекетшілдікті қалпына келтіру контекстіне қарайтын болса, Бөкейхан сияқты тұлғалар жеке алып қарау керек негізі. Олар ешқандай неге жаңағы олардың теориясына, олардың методологиясына көнбейді. Олардың методологиясын қопарып жібереді. Олардың методологиясы кемейді. Көріп отырсыздар ғой. Сондықтан Бөкейхан сияқты тұлғалар бол. Пары жоқ тұлға дейсіз ғой. Бұл бар ғой енді оны. Біреулер айтуы мүмкін таза идеализация деп. Жоқ, идеализация емес. Бізге де керек. Бізге идеализация емес. Шынымен де бір өткен құбылыс тұлға ғой. Осы алаш арыстарын айтқан кезде біз көбінде мынау сірескен бір автобиографиялық бір даталар орындап жатамыз. Орманшы болған, өйткен біткен, сосын бізде бір иықтағы жұлдыздарға табынып үлгергендікі мекен деп шеншекпенмен бір адамның бір құрметін, ғизатын сонымен бағалау бір ұғымдар бар ғой. Осы түсініктердің бәрін тас талқан қылатын ұғымның бірі бұл естеліктер ғой. Естеліктерді адам соншалықты мейірман, соншалықты бір ескермеген дүниелерін бір тұла бойы түрегеліп алдыңнан жолығады. Мысалы, біз жаңағы әлекеңнің адами принциптерін, мысалы, кімнің өзінің сымаққан Бөкейхановтың естеліктеріне, мысалы, өзін атпайтын адаммен ешқашан да қол алыспайтындығы, қайтып қайырылып онымен сөйлеспейтіні деген секілді. Расында бір ғаламат дүниелер ғой. Осыған байланысты, сәкен, өзіңіз естеліктегі алашты жаздың 260-ға жуық. Құрастырдыңыз. 260-ға жуық енді естелікті не десеңіз де, мына екі көзіңіздің алдынан өткіздіңіз ғой. Сосында бір адамның бір жанын жатырататындай, бір адамды ерекше толқынысқа салатындай бір дүниелермен жолықтыңыз ба? Иә, енді. Қаға берісті қалған бір нәрсесі бар ма екен? Негізі жастар сөйлеу керек, бауырларымыз сөйлеу керек. Сізді енді қақпайлай дегендей. Мына жалпы бір әлекеңге байланысты біз білмейтін, бізден бір тысқары жатқан бір дүниелер, бағанша Күдеуриннің естелігі мысалы шынымен де керемет естелік. Сол секілді өзің бір жолықтырған дүниелер бар ма екен? Әлде бір ғылыми айналымға түспеген дейміз ба? Әлекеңе байланысты жолықтыра алдыңыз ба? Сол жаңағы несі Сымақан төренің естелігінде бар ғой. Әлекең қандай бала болғандығы жайында. Иә. Өте бір елгезек. Бала сол көшкен жұрттың түйесі алып қалса жүгіріп барып көмірсіз қоятын. Қой, жай. Демек, осы деталь оның болашақта қандай адамдар болып өсетінін көрсетіп отыр ғой. Кішкентай ғана деп. Одан кейін тағы екіншісі ол енді Колпаковскийдің алдында есеп шығаратын жайында. Аңыз. Мысалы, оқып жүрген кезде Қарқаралыдағы мектепте. Соны мына жаңағы арбан дөңгелегі 10-ға дейін неше рет айналады деп сұрайды ғой. Соны жаңағы кішкентай бала есептеп жүреді. Басыл қарамдап барып, жаңағы сіз белбеуіңді бере тұрыңызшы деп. Соның белбеуін сұрап алып жер, жаңағы арбаның диаметрін өлшеп жүріп, жерге сызып-сызып есеп шығарып жүр. Демек, оның математикалық қарай. Сосын кейін осы оқуға түсер, ары қарай 10-ға кетеді. Содан басқа император университетін бір ашады. Одан кейін жаңағы орыс достарының арасында жүріп күш сынасу деген үшінші оқиға бар. Күш сынасқанда бір ауыр тасты басқалар көтере алмайды, Әлихан көтереді. Көтергенде лақтырып анандай жерге тастайды. Сонда бәрі таңғалады, неге сен қалай көтердің? Сонда айтады, мен халқымның намысын көтердім. Иә, берін ауыртып алған ғой. Иә, мен көтердім, мен емес, халқымның намысы көтерді деп. Демек, енді расында да біздің балуандар болсын, басқа да спортсмендерге әсер ететін оқиға, мысалы рухын жанитын, жеңіске ұмтылдыратын сондай позитивный дүниелер осындай. Осындай үш оқиғадан ақ Әлиханның бүкіл өміріндегі кейінгі болашағында кейін адамат болып қалыптасуына да әсер еткен фактілер ғой деп ойлаймын. Әлекеңнің сол естелігіндегі Сымақанның мынадай бір дүниені айтады ғой ана. Ол кезде енді ел ішінде бақсылар бар ғой. Сонда тіпті сол бір ақ ауыз сөзді тіпті бір өлең жаздыруға алып келді. Мен Алас деген өлең жаздым. Сонда Әлекеңді көргенде жын безіп беретін еді дейді ғой анау. Сонда анау жаңағы менің осы бір ақ сөз мысалы менің көз тостағымның ішін жасқа толтырды. Шындығына келгенде енді қарасаңыз ананың
Anau anau Qarqaraldan kele jatqan student bala. Бирок ананы жанагы сез ана жынды Алихандын атын эстегенде ана кадимги баксы безип берет экен. Баксынын жыны безип берет деп турго. Сонда кейде мен ойлойм шыркын осы қазақтың мындай бір сөзі бар ғой жаңағы еркексіз үйде есік болмас, әйелсіз үйде бесік болмас деп. Кейде осындай бір Алихандармен бірге бір қазақтың ұстыны, мінезі бір құты да бір кетіп қалған секілді сезіледі. Қазір бізде осындай бір құттың жоқтығынан көрінген бізді басынатын секілді. Өткеннің энергетикасы күшті болып тұр ғой ананың. Жын безіп беретіндей. Бұл жай бір ғана нәрсе емес. Шындығында бізден неге тайсамайды адамдар? Иә, сәл толықтырып кетсем, шындығында дұрыс айтасыз. Естелік дегенде Әлімхан Ермегұлының естелігінде Әлихан Бөкейханның мысы кес келгенімізді басатынбыз дейді. Тіпті мен деген Сұлтан Махмұттың өзі Әлекең алдына бара алмайтын дейді. Оның қасқабағы, соның харизмасы өте жоғары адам болған. Ал енді Әлекеңді айтқанда бағанағы тұлғалармен, әлемдік басқа тұлғалармен дедік. Әлекеңдің өзі қазақ тілімен, жалпақ тілімен айтқанда сегіз қырлы, бір сырлы. Әлихан Бөкейхан әдебиеттану контекстін алсаңыз, әдебиеттану ғылымының әдебиет теориялық, көркемдік эстетикалық жүйесін сын мақалаларымен негіздеп берген. Шәкәрім Құдайбердінің Қалқаман мамыр, Қобыланды Батырдағы анау көне әйелдер бейнесі, ең соңғы сындарының бірінде Самат Әбішұлының Самат өлеңдеріне сын деп жазады. Ал енді өнер тану тұрғысынан келгенде өлең һәм оның құралы эстетикалық жүйеде аудармалары Оскар Уайлдтың Жұлдызды бала деген шығармасына дейін аударды. Толстойды басқаларын айтпағанда. Ал енді ана Фламарионның еңбектерін аударуы Әлихан Бөкейханның. Одан кейін өзінің бірнеше бүркеншік есімдері болған, соның бірі статистик қой. Бұл өте Шербинаның экспедициясы болған кезеңде, одан кейін ең соңғы мынау Руденканың экспедициясымен бірге болған кезде Адай уезінде. Ал енді естеліктерде Әлихан Бөкейхан қандай еді дейтін болсақ, Әлихан Бөкейхан осыншама беделге ие болып тұрса да, ол өзіне тән қарапайымдылығын, өзіне тән ұстамдылығын, өзіне тән иман байлығын жоғалтпаған. Қайредин Болғанбай ұлының иман күші деген мақаласы бар. Сонда айтады, біз өткенімізге көз салсақ, автономия иғлан ету мемлекет болуымыз тең дейді. Сонда міне автономия болдық, мемлекет болдық. Сол өткенге көз жүгіртіп, осыған қалай жеттік дегенге өзі бір ой көзін салады ғой. Саралайды, таразылайды. Қалай өттік ана тозақтан, қиындықтан, сонда иман күші дейді. Сонда Әлекеңде өте бір ұстамдылық, өткені мынау Адай уезіне бөлек Руденканың Бөкейхан марғұландармен бірге болды ғой. Одан бөлек 16 жылғы бұлқынысқа байланысты барған кезеңде біздің батыста Адайы ағайындарымыз кереметтей күтіп алып, жарғақ тон кигізіп, сол кезеңде Әлекең өзіне тән ұстамдылықпен қайдағы хан қойыңдар деп ұят болады. Сондықтан Әлекең ол өзінің мына естеліктерге қарата айтқанда өте мейірбан, өзінің үзеңгілестеріне ешқандай қиянат жасамаған адам. Өткенде Гүлнәр апай Дулатованың естелігінде Мәскеуге барғанда Сосновецкідегі Міржақып Дулатұлына бара жатқанда Міржақып Дулатұлының зайыбының аты кім еді? Гүлнәр Ғайни Камалмен бара жатқанда вокзалдан қарсы алды дейді ғой. Сонда айтайын дегенім, Әлекең өзінің үзеңгілестерімен әрқашанда оларға сатқындық жасамаған, ақадал болған, соңғы өзінің барын берген Әлихан Бөкейхан. Одан кейін дұрыс айттыңыз, жаңағы өзі мінезі өте кес, кәдімгі тіл түсетін, және де досқа дос, дұшпанға дұшпандай қараған, бірақ ақ көңіл аңғалдығы да бар еді дейді, сеніп қалатын еді дейді. Сондайлар өте тұстар өте көп. Бірақ кек сақтамаған Әлихан Бөкейхан айтады, Құдай ең кешірімді ғой, сендерде кешірімді болыңдар деп сондай өзі айтып отырады екен. Қалай дегенменде Әлихан Бөкейхан туралы естеліктер айтылды, жазылды, көзі көрген азаматтардың өздері Бейсенбай Кенжебаевтар ең соңғы барған кезімізде Нәзір Төреқұлының кабинетінде болғанда Әлихан Бөкейханды көрдік дейді. Сол кезеңде айтты дейді, айналайындар, оқыңдар, алға ұмтылыңдар, елге қызмет етіңдер деп. Сол айтқанда Әлихан Бөкейхан өзінің оптимизмін жоғалтпаған. Естеліктерде қалайтын болсақ, өте сондай бір ешқашанда туы жығылып, үнжұрқасы түсіп, керісінше Тұрсын Жұртбайдың ұраны малашында тергеушілердің өзіне
кәдімгідей керісінше сұрақ қойған кезеңде олардың құты қашып кәсіби өресі деңгейге жетпей қашып кететін болған. Өйткені Әлихан Бөкейхан статистика десеңіз, статистика, геодезия десеңіз, геодезия, мал шаруашылығы дейтініз болсаңыз, мал шаруашылығы, өйткені қазақтың қой шаруашылығына байланысты жазған еңбектері оның бір сыпырасы жоғалып кеткен, табылмай отыр ғой. Қазақтың өсімдігін, фауна, флора, география, геодезия, астрономия, астрономия дейсіз бе, енді Әлікен сияқты тұлғалар, егер де Әлихан Бөкейхан сияқты тұлғалар сол кезеңде мемлекет басына келіп өзінің үзеңгіс серіктерімен бірге осы қазақ мемлекеттігін жаңғыртудағы реформаторлық қадамдары аяғына дейін барғанда біз әлемнің қанша нешінші деңгейдегі мемлекет болар едік. Өйткені біз Мұхтар Мағауин өзінің қазақ тарихының әліппесінде айтады ғой, ашаршылыққа дейін біз халық саны жағынан әлемдегі 30 мемлекеттің қатарына кіргенбіз ғой. А біз қазір қанша нешінші орындамыз халқымыз саны жағынан? Сонда Әлихан Бөкейхандар олар кезінде осы әлем елдерінің бәрін үлгінеге кетті реформаторлық қадамдармен. Сол кезеңде Жапония феноменін басты орынға қойды, Мэйдзи Исан. Сонда олар ерте ме кеш пе осы Жапония үлгісіндегі мемлекет боламыз деді ғой. Ал енді Әлихан Бөкейхан туралы естеліктерді айтқанда, тағы да қайталап айтамыз, ол сан қатпарлы, оның иіріміне бойлай алмайсың. Өте ол және де Әлихан Бөкейхан туралы естеліктерде тек қана қазақтар тарапынан ғана емес, мынау Зәки Валиди Тоған сияқты одан бөлек мынау айталық орыстың сол кезеңдегі мынау кадет партиясындағы ложаға мүше болуы айталық, иә. Одан бөлек думадағы мүше болуы, оның қайраткерлігі, тіпті өзіңіз жариялаған арбакешінің естеліктерінің өзі ағыл тегіл ғой. Рамазан Қалдыбекұлының естелігінде Әлекеңнің қарапайымдылығы, сонда өзін қоғамда, ортада қалай ұстау керек, ана этикет қандай болу керек. Өткен айтады ғой, сен тап-таза жүр, жинақы жүр, өйткені саған қарап қазақтың жігітін бағалайды. Кез келген жерге қонаққа барғанда ұстамды бол, мәдениетті бол, тап-таза жүр. Тіпті өзінің атекеш аттың өзін баптауды, соны қалай кәдімгідей сәнін, бабын келтіруді Әлекең байыптайды. Ал ең бастысы ол Шенгеде кезінде Сұлтан Махмұт таныстыру поэмасында Сұлтан Махмұт Әлихан Бөкейханның портретін сомдаған кезеңде түймеге жарқылдаған, алданбаған, қайтсе де қазақ көркейер деп кәдімгідей шенге шекпенге малданбаған деп береді ғой. Ал Смахан Төре өзінің естелігінде қазақ деп кетті. Қазақ деп кетті. Қазақ деп өлді. Кенесары сияқты арманда кетті. Сан салтанат құрған жоқ, кигіз үй тіккен жоқ, қымыз ішкен жоқ, дүние жинаған жоқ, дүние байлық жиған жоқ дейді. Сұлтан Әлихан Бөкейхан сияқты өзіңіздің де жазған Аманат деген өлеңіңіз бар екен ғой. Осында да біз айтамыз. Сондықтан қазақтың аграрлық саласы, статистикалық саласы, әлеуметтану, қоғамтану, халықаралық қатынас дейсіз бе, бәрі Әлихан Бөкейханнан табылады. Бұл енді өміртанудың, ұлттанудың, алаштанудың өзегі. Бәріне Әлихан Бөкейхан реалына қараған. Бұл кісі өзі консерватор болмаған, бұл өте бір реформатор, либерал тұлға болған. Өте жаңашылады. Және ол халықпен етене араласқан. Мысалы сіз ойлаңыз, 16-шы жылғы дүрбелеңде Бөкейхан қайда болды? Тұлға барды. Иә. Тамамбер Сафиев деген мықты қазақ болған. Сол кісінің естеліктерінде бар. Сонда майданда Минскіде жүргенде батыс майданда патша тақтан құлаған. Сонда өзі жазатыны бар ғой, менің серіктестерімді қараңдаршы. Біреуі министр, біреуі премьер-министр болып үлкен қызметтер атқарып жатыр деп мысқылдап күлетіні бар. Ал Әлекең деген ерекше бір қасиеті, жаңағы осымен тоқтатайын. Ирония, мысқыл күшті болған дейді. Жанша Досмұхан солай естелігінде бар, өте бір ироничный мысқылмен. Өйткені Сталин сұрақ қояды ғой Қазақстанда, совет үкіметі орнады ма, сіз оған қалай қарайсыз дегенде, Қожа Насырдың есегі болған, оның тағасы болған деп мысқылдап келтіретіні бар. Ал одан бөлек мақал мәтелдерді қазақтың, сонан кейін атақты ойшылдардың, жазушылардың мысалында дәлелдеп, дәйектеп отыру деген ғажап. Өйткені мақал мәтелдеп сөйлеп, сосын қазақтың даналығымен сөйлеп, Абай былай деген, Нұрмамбет Орманбетұлы былай деген, Ахмет Мамытұлы былай деген,
Ахмет Байтурсунның аудармасында былай деген деп ал енді біздің мемлекет қайраткерлері, біздің мемлекет азаматтары көбіне шетелге жүгіне береді ғой. Тіпті басқасын айтпағанда біздің оқушыларымыздың өзі дің идеалы кейде тайзанып кеткен сияқты болып көрінеді. Ал Бөкей ханда ана өзіңіз келтірген мысалдарыңыз. Осы жерде осы біздің екеулеріңізге де қатар сұрақ. Осы біз енді 30 жылдың бедерінде біраз қазіргі саяси корпустың біраз тұлғаларын көріп өттік қой енді көз алдымызда. Солардың ахаң бүйдепті, әлекең сүйдепті деп бір ауыз сөз келтірмеу. Жалпы осы не екенін білгіз, біздің бір алаштан ат түркітіп ала қашатындағы індет неден, неліктен деп ойлайсыздар? Бұл сетіней ме? Енді қалай болғанда бір жаңа күннің жақсы шапағы шығып келе жатқаны анық. Әлекең өз тұғырына қай уақытта қонады? Қашан біз армандаған өз әлекең кімнің Ғұмар Қараштың өз девизіне айналған әрбір істе қазақи саған қылған тірлікті көзімізбен көреміз ғой, сұрақты қойды ғой. Дәл осы әлекеңнің армандаған дүниесі қашан болады деп ойлайсыз? Әлихан Бөкейханға арнаған өлеңде Сұлтан Махмұт Торайғұрұлы түйеге жарқылдаған алданбаған, қайтсе де алаш көркейді деген ойдан басқа ойды алданбаған, туатын жарық жұлдызға сеніп болған деп келеді. Сондықтан келеміз. Ол күннің шапақ шығып келе жатыр ғой. Енді ол күн әлі келеді, өйткені біздің өтпеске амал да жоқ. Өтпеске амал жоқ. Иә, өйткені ұлттық мемлекет. Өйткені басында әңгіменің арасында айтылды ғой, Мәшһүр Жүсіптің көпейұлының әулиелік болжамдары мысалы. Олардың бәрі тек бекер-бекер қозғалып жатқан жоқ деп ойлаймын. Өйткені расында да бізге қандай да бір тұлғаны ол уақыттың өзі бетіне шығарар ғой, тарихтың бетіне. Мысалы әлекеңдер шыққан кезде қарапайым деген оқу жоқ, жаңа балаларды оқытпайды, немесе сондай бір қиын патшалық үкімет қазақ балаларын оқытпай рұқсат бермей, оның өзін жаңа қарқаралы петициясынан кейін барып, немесе соның ар жақ бер жағында оқытарда деген сияқты. Енді мынау бір 30 жылдан кейін кезеңде әрине көп нәрсе өзгереді, оған сенеміз. Өйткені расында да біздің қалай болғанда да жаңағы осыған дейін жұмыс істеп келген, іс атқарып келген жүйе, коммунистік жүйе, оның әлі күнге дейін жалғасқан сарқыншақтары түбегейлі кетеді. Өйткені бұл кісілер 70 жылда өздері шығармасы қалай қуғындалып, насихатталмай тыйым салынып түрмеде жатса, қайта келді ғой, тәуелсіздіктен бері оралды, күн болып қайта шықты. Ал енді оның жарқырайтын кезі әлі алдымызда. Иә, енді сәл қоса кетсек, енді біздің тұңғыш елбасымыздың тарих толқында деген еңбегінде осы алаш қайраткерлерінің тарихи қызметі ерекше бағаланған. Одан бөлек енді президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың осы соңғы мақалаларында, оның алдындағы мақалаларында да Ахмет Байтұрсынұлы, Мағжан Жұмабайұлы, Әлихан Бөкейхан сынды тұлғалардың еңбектерінен дәйекті қанатты сөздерін келтіруі ол көңіл көншітеді. Түбі мемлекеттік идеямыз, мемлекеттік идеологиямыз тарихи сабақтастықпен жаңғырғанда біз алаш құндылықтары арқылы еселенеміз. Өйткені түптің түбінде осы мәңгілік ел идеясы деген кезеңде осы мәңгілік идеяға апаратын темір қазығымыз да болат өзегіміз де болады. Алаш құндылықтары. Алаш құндылықтары дегеніміз ол таза кіршіксіз әлем. Өйткені тұлғалық қасиеттер өзі адамның жеке басының тазалығынан, азаматтық мемлекетшілік ұстанымының беріктігінен көрінеді. Сондықтан біз үшін осы алаш қайраткерлері әрқашанда темір қазық. Күн сөнгенше сөнбейміз деген Сұлтан Махмұтның айтып отқаны сол. Өлетін жерден кеттік біз. Енді ешкімді алаштың тепкісіне бермейміз, күн сөнгенше сөнбейміз дейді. Сондықтан бұлардың бәрі қазақ даласындағы бір-бір, бір ай, бір күн, бір шолпан. Бұларда рух бар, бұларда жігер бар, бұларда айқын мақсат болды. Сол мақсаттарына жетті. Бізде көбіне айтады, алаш идеясы сол советтік идеологиямен бірге келмеске кетті, немесе күйреді деп. Жоқ. Сол алаш қайраткерлері аңсаған, армандаған, жанын, қанын, тәнін берген қазақ мемлекеттігі жаңғырды. Құдайға шүкір, сол байырғы өзіміздің жерімізде. Қайттан жаңғырып, толысып келе жатырмыз. Осы тұлғалардың еңбектерін оқу арқылы, санамызға тоқу арқылы біз әлі өзіміздің
асқарды тұғырымызға, өзіміздің биігімізге шығамыз. Өткенде қазақтың тарихы да, қазақтың тілі де, ділі де мүмкіндік береді. Өткенде терминология дейтін болсаңыз, терминология. Алғашқы оқулықтар дейтін десеңіз, алғашқы оқулықтарды жазып берді. Медицинадан Халел Досмұхамедұлы, биологиядан Жұмахан Күдерұлы, физикадан Елдес Омарұлы, математика деген басқасын айтпағанда Міржақып Мұратұлы, әдебиеттің танытқышы, тіл құралы, оқу құралы, астрономия, енді Қошкеке Меңгейұлы химияны оқытқанда олар тарихтан еңбектер жазды. Сонда қай жағынан алмасын, бізде үлкен қазына, үлкен іргетас бар, сол сакралды әлемге біз қайта оралып өзіміздің құндылықтарымызбен жаңарып жаңғырсақ, қазақ баласының шығатын биігі де қазақ баласының заңғары әрқашан асқарлы болады. Мына болған да тұлғалардың өмірі куә. Сол қайттан қазақ топырағында жаңғырып жатыр. Міндеттерді. Жаңағы оқулықтар мәселесінен шығар ғой. Біз 100 оқулық деген бізде бағдарлама бар мемлекетте. Осыған дейін 18-ін шығарып, қазір тоқтап тұр ғой. Енді осының жаңа 25-ші жылдарда көрінісі осы ғой жаңағы. Жеке ғылым салаларына арналған осы алаш қайраткерлерінің жазған оқулықтары. Сол жаңа Темірқазық кіндік баспасынан шығарған кезде 80-ге жуық оқулық шыққан екен. 80-ге жуық әр ғылым саласы бойынша. Және бір-бірін қайталамайтын. Оның жартысынан көбісі аударма. Жартысы өзінің төл шығармалары. Осыдан бір ғасыр үлкенің өзінде осындай... Бұл енді сабақтасып жатыр ғой. Алаштың өзінде басталған десе қазір жалғасып жатыр. Және бұл идея ары қарай жалғаса береді. Және ең бастысы әлемдік өркениеттегі, әлемдік адамзаттық ақыл ойының сол кезеңдегі бүкіл өзегін қазаққа келді. Қараңыз, педагогика дейміз де Ғұмар Қарашты. Мағжан Жұмабайұлы. Психология Жүсіпбек Аймауытұлы. Енді қараңыз, Жүсіпбек Аймауытұлының психологиясын айтқан кезеңде жан жүйесі және өнер таңдау дейді. Жүсіпбек Аймауытұлы айтады, неге арнасын соны істе дейді. Қай жағынан болмасын, бұл тұлғалар. Осы жерде екеулеріңізге де қазір бала оқытып жатқан жайларыңыз бар ғой. Біріңіз мектепте, біріңіз университетте деген секілді. Менің түсінігімде әрине біз ұлттық мемлекетті армандаймыз, не десек те. Ұлттық тұрпаттағы, ұлттық иісі бар жаңа Ғұмар Қарашев айтқан, әрбір істі қазақ иісі аңқыған біздің арманымыз сол ол. Ол бас ашық нәрсе. Бірақ менің түсінігімде ұлттық педагогикасы, ұлттық оқулығы жоқ болса, онда ұлттық мектеп болмаса, онда ұлттық оқулық болмаса, ұлттық мектеп болмайды. Ұлттық мемлекет болмаса, менше мектеп болмаса, менше ұлттық мемлекет болмайды секілді. Негізгі көзі қайнары осы кітапта. Математикадың өзі ұлттық деңгейде, физиканың деңгейі ұлттық деңгейде. Оқытылу керек қой. Осы жағынан келгенде ұлттық педагогика жаңа сіздің аузыңыздан шығып отқан мәселесінде. Біз не істеуіміз керек мысалы? Таза ұлттық түсінікті сіңіру. Ұлттық мемлекеттің негізгісі ұлттық оқулықта жатыр ғой. Осы нәрсе алаш армандаған осы бір дүние бір мәресіне жетті деп айта алмаймын. Біздің жалпы оқытудағы осы дүниелерді кім жүйелейді, қалай істесек болады осыны? Осы енді ең соңғы сұрақ болса, сонымен... Осы Нұр Сұлтан қаласындағы Абай Құнанбайұлы атындағы нөмір 87 мектепте сабақ берем. Мұндағы көп ретте мен факультет сабақтар жүргізем. Оның өзіндері абайтану деген курс, факультет курс. Бұнда осы былтырғы жыл қарашадан бастап республикадағы абай мектептері бар ғой, абай атын берілген. Мамандандырылған қазақ тілі мен әдебиетін тереңдету оқытатын мектептердің басын қосып, министрлік тарапынан басын қосып, оларды арнайы бір желілік мектептер деп шығарып жатыр. Және оның бағдарламасы дайындалған екен. Онда желілік абай мектептерінің бір типті бағдарламасы жасалып жатыр. Енді 5-ші класта абай шығармашылығын қалай оқытамыз? Өлеңдері, қара сөзі, басқара шығармаларын қосып. 6-шы класта ерекшеліктерге байланысты, жасына, деңгейіне байланысты. Сөйтіп 11-ші класқа дейінгі әр сынып бойынша бөлек-бөлек сараланып жасалған екен. Енді осы бір жүйемен жүретін болсақ, осы бір жүйе бізге де түсіріп отыр. Біздің мектеп сол жүйеге кіріп отыр. Біздің жаңа 87-ші мектеп болашақта Астана қаласындағы Абай атындағы мамандандырылған мектеп болайын деп жатыр. Демек сол желілік абай мектептер жүйесінде бір типті оқыту. Ал жаңа оқудың бағдарламасын мен кеше танысып шықтым. Мұнда енді расында жүйелі жинақталған, қай кезде қалай оны істеген жасаған авторлық құрамдар да өте белгілі адамдар.
Алматыдағы абайтанушы кісілер. Профессорлар бар, кандидаттар бар, доктор. Енді ұлттық бұл абайды оқыту деген өзі ұлттық қадам деуге алғашқы қадам. Қадам деуге болады. Енді біз осы салада осы бағдарламамен жұмыс істейміз. Келесі жылдан бастап жаңартылған осы мазмұнда жұмыс жүргізбекші. Бәрекелді. Одан бөлек жаңағы өзіміздің осы анасқа байланысты қай жерінде айтылады? Мысалы, ол 10-шы кластың оқу бағдарламасында бар екен. Осы Әлихандардың, Ахметтердің, Көкбай мен Кәкітай және Шәкәрімдердің естеліктері кіріп отыр. Қосымша оқу ретінде олардың естеліктері, мақалалары қоса қамтылар екен. Біздің осы атқаратын жұмысымыз осындай болмас. Дұрыс. Бәрекелді. Я бұл енді шынында да алғаш қайраткерлер бұған үлкен жауапкершілікпен келген. Ана тілін оқытудың жүйесін кешенді бағыт-бағдарын айқындаған. Кезінде 20-шы жылдары басқасын айтпағанда Қошкеев Кемеңгерұлы мектеп қай тілде болу керек деген үлкен проблемалық полемикалық мақаласын жазған. Міне Міржақып Дулатұлы Қирағат кітабы деген өзінің атақты кітабының мұғалімдерге деген кіріспесінде былай дейді. Осыдан бүкіл сіз қойған сұрақ айқындалатындай. Бастауыш мектепте алған тәрбиесінің әсерлі, күшті, сіңімді болуы қай халықтың мектебінде болса да оқу кітаптары ана тілімен өз ұлтының тұрмысынан һәм табиғатынан жазылып, баяндап оқытудың асыл мақсатына муафиқ үйретуден осылай біліп баяндап оқытқанда балқыған жас баланың ойына, қанына, сүйегіне ұлт рухы сіңісіп, ана тілін анық үйреніп, керекті мағлұп алып шығады. Қандай балалар бастауыш мектепті бітіргеннен, мұндай балалар бастауыш мектепті бітіргеннен кейін қай жұрттың мектеп медресесінде оқыса да, қай жұрттың арасында жүрсе де, сүйегіне сіңген ұлт рухы жасымайды. Қайда болса да, тіршілігінде қандай ауырлық өзгерістер көрсе де, ұлт ұлы болып қалады. Міне. Дәл солай. Мәселе осында. Дәл солай. Ұлт ұлы болып қалады деген айтады. Құрметті көрермен қауым, біз сондай бір жылы, сондай бір зерделі әдемі сұхбат болды деп есептейміз. Аяғына да жеткен жайымыз бар. Расымен де ол енді әлекең алаш орда, алаш тақырыбы бір байтақ көлдария әңгіме. Оны біз айтып түгесіле алмаймыз ғой. Қалай болғанда өстіп келіп еркін пікірлеріңізді айтып келгендеріңіз үшін рахметімді, құрметімді білдіргім келеді. Құрметті көрермен қауым, қалай болғанда да алаш мәселесі, мәңгілік мел мәселесі, мемлекет мәселесі дегенде алаш алдымыздан әрбір кездесе беретін тақырып, одан ешкім де оны аттап өте алмайтын тақырып деп есептеймін. Алашты тану мұрат, ал алашқа жету адамзатқа біз азаматтық парызымыз болу керек қой деп ойлаймын. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.